Бүгінгі кітап сөресі айдарында ұлтымыздың ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының оқу құралы жайында айтамыз. Биыл аталмыш еңбектің жарық көргеніне 114 жыл толады. Дегенмен бүгінгі күнге дейін әдістеме тұрғысынан маңызды оқулық ретінде бағаланады. Ахмет Байтұрсынұлы 1912 жылы қазақ-қырғыз әліпбиінен қазақ әліпбиін алғаш рет бөліп шығарып, оны жария еткен тұңғыш қазақ ғалымы, тұңғыш қазақ лингвисті, филологы. Және де қазақ әліпбиі болып, бұл кітап жаңартылып, қайта басылып шыққан кезде ол 1914 жыл Орынбор қаласы болды. Сөйтіп қазақ әліпбиін қазақ жұртына тайға таңба басқандай жасап берді. Бастапқыда кітаптың атауы сәл өзгеше болды. Оқу құралы қазақ-қырғыз балаларына арналған әліпби деп аталды. Бұл енді жоғары сыныптарға арналмаған оқулық біріншіден. Екіншіден бұл алғашқы рет сауат ашқан кезде өте көмектесетін оқу құралы. Яғни бұл кішкентай балаларға арналған әліпби. Дегенмен Ахмет түрлеген әліпбиді күллі түркі жұрты, сонымен бірге орыс ғалымдарының енді түзетуді қажет етпейтін, тарихи тұрғыдан алғанда кемелденген, жетілген ұлттық графика деп бағалағаны тарихи шындық. Менің қолымда кітап бұл фактимелесі, яғни көшірмесі, түп нұсқасы ғылым ордасы РМК ғылыми кітапханасының қорында сақталуы қазіргі таңда. Оның түп нұсқасы сәл үлкенірек, көлемі жағынан, және де ол Орынбор қаласында басылып шыққан, ал мына кітап көбейтіліп Бішкек қаласында басылып шыққан. Бұл кітап енді 5000 дана болып шыққан. Әліпби тек сауат ашу ғана емес, ғылым білім үйренудің баспалдағы. Мұхтар Әуезовше айтсақ, ақаң ашқан қазақ мектебінің ұстанымы қазақ баласын ана тілінде сауатын аштырып қана қоймай, оның танымдық талғамын қазақша қалыптастыру болған. Мектептерде оқытылып жүрген қазақ тілі пәні осы оқулықпен тікелей байланысты. Яғни бұл оқулық, бұл кітап, бұл еңбек қазақ тілінің грамматикасының, жалпы қазақ тілінің бастамасы деп айтсақ, біз қателеспейміз. Ақиқатында Ахмет Байтұрсынұлының төте жазудағы түзілген әліпбиі аз ғана өзгеріспен кеңес кезеңіндегі мектепке, яғни бірінші латын, сонан соң кирилл әрпіне қопарылып, осылайша ғалымның еңбегі ұрпақтан ұрпаққа жалғасын тауып, пайдасын, қызметін әлі күнге дейін көрсетіп келеді. Жантас Тұран, Елнұр Қасиман, Жаңа Күн.